Ал. Маған апай мынандай сыйлық берді. Мә, апай берді ма саған? Иә. Ер жүректі қорғаушының және болашақ батырдың дәптері, Темірлан дейді. Вау, қандай күшті! Кәне, ашып көрейік қазір. Бірінші беті мынау, блокнот иесі дейді. Мына жерге өзің атыңның неңді жазуың керек қой, Темірлан. Қазір, тоқта, ашып көрейік. Вот, өзім жайлы дейді. Мына жерге менің отбасым, менің атым, жасың қаншада, қандай заттарды ұнатасың, сондайларды жазады екенсің. Менің армандарым дейді. Мына жерге армандарыңды жазасың ғой, Темірлан. Күшті екен ғой, апайың күшті не беріпті, блокнот. Менің парақшам дейді. Мына жерге мысалы, Инстаграм парақшаңды жазасың, Тик Ток парақша, Фейсбук парақша, Ютуб парақшаны жазып қоюға болады екен, иә. Менің сүйікті киноларым, мына сүйікті әуендерім, кітаптарым, саған не ұнайды, сондайларды жазасың, Темірлан. Қандай күшті екен, иә, Темірлан, иә? Мына туған күндер дейді. Мысалы, қаңтар айында кімнің туған күні бар, соны жазып қоясың. Міне, көрдің ба, туған күндерді жазып қоясың мына жерге. Уа, көбейту кестесі дейді. Как раз жазда көбейту кестесін жаттайсың. Осының бәрін жаттауың керек, екінші сыныпта сен апайың сұрайды, Темірлан. Мынау бөлу кестесі екен, күшті. Қара, нөлден екіні бөлесің, нөл болады, көрдің бе? Міне, 27-ні, 21-ді жетіге бөлесің, үш болады, көрдің бе? Осының бәрін жаттауың керек. Қандай, мынаны бояйсың әдемілеп. Күшті екен ғой. Бояйды екенсің ғой, Темірлан. Мана. Вау, мынаны да бояйсың әдемілеп. Қандай күшті! Қорғаушылар күніне арналған ғой енді мынау блокнот. Бояйсың. Балдардың мейрамдарында, жігіттердің мейрамында күшті подарка беріпті апай, иә. Иә. Қарашы, қандай бояп отырасың. Ішің пысқан кезде, қолың бос кезде, міне, осыларды бояп отырасың. Міне, қарашы, мына жерлерге жазасың. Мысалы, не жазасың? Әдемі, күшті екен, міне. Блокнот па? Блокнотың әдемі екен. Құтты болсын, Темірлан! Міне, қандай әдемі, қарашы, сырты қапталып тұр екен, еще кір болмайтындай қылып, иә, қаптап қойыпты. Ал, Темірлан, мейрамдарың құтты болсын, жігіттердің мейрамы! Рахмет. Вот, Темірланның осындай керемет подаркасы бар екен. Азико, қарашы, Айзия! Сәлем, достар! Вау, Айзияға осындай үстіне күшті осындай әпердім және осындай ойыншық әпердік, иә, Айзико? Сосын мынандай әпердік, мынандай бүйтіп, мысалы, міне, Тимоштың басынан ұрып көрейік. Пук, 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 иә. Азикоға әпердік осындай. Күшті ма екен, Азико? Вау, Азиконың күшті жарасып тұр өзіне. Ал, ойбай, не деп айтты өзі? Көрейік. Берші, Азиконың өзіне берші. Азиконың өзіне бер. А, Азикоға осындай ойыншық алдық, иә. Азико өзі ғана ойнайды. Беріңдер, Азияға бер. Эй, мен розовый немге берші. Бер. Бердің ғой саған. Азико, қалай, өзіңе ұнады ма? Азико, қалай, өзіңе ұнады ма? Уа, күшті екен! Азикоға өзіне ұнады, иә, Азико, иә? Е, тақырбас қыз ғой бұл, тақырбас қыз. Міне, осыны анандай күшті екен, мынандай. Ашып көрейікші. Ашып көрсетесің ба? Ал, ашып көрсет. Вау, ойыншықтары күшті екен. Ішінде кесе, шәйнек, не бар, бокал бар, кесе бар, өзі қасықтармен тамақ істейтін болады Азико. Жоқ, үйретпесін. Азико, қалай, өзіңе ұнады ма? Уа, ананың да қаппағы бар екен ғой. Уа! Мама, міне, Азико. бүйтті, қараңыз. Міне. Мама. Өзіне беріңдер, Азиконы өзіне беріңдер, Азико ойнасын. Бер. Мына шәйнектерін бүйтіп қоямыз, әкел. Міне, мынандай шәйнектерін бүйтіп, бүйтіп қойып қояды. Мынаның қаппағын жабамыз. Ойбай, мына ішіне кіріп кетті ғой. Азиконы кесеміз ба? Әке. Міне, Азико күшті екен. Мынандай шеттерге қойып қоямыз, иә. Мына қасығын қараса, еще тамақ қозғайтын. Міне, мынандай стакандары бар екен, міне. Вау, Азико. Күшті екен ғой сенің ойыншықтарың. Азико, саған ұнады ма? Азия, саған ұнады ма? Азико, Азико, қара, ойыншықтарына кірісіп кетті ғой, өзіне ұнап жатыр. Азиконы жапсай. Азиконың өзіне ұнап жатыр. Уа, біздің Азико әлі ойнап жатыр. Қараңыздаршы, қандай күшті ойнап жатыр. О, ана мыналарға салып көріп жатыр, қайсысының қаппағы бұл деп. Ой, молодец, қаппағын біледі екен өзі, қайсысы екен. Азиконы қойып. Ой, күшті, күшті, Азико, күшті. Қарашы, Азияның ойыншықтары әдемі. Әдемі екен, иә, Азия? Азико? Иә, бұл мындай ғой, өзі ойнайды, жеке ойнайды, мына жаққа қойып қойыңдар. Міне, өзін ойнап отыратын ойыншықтары бар. Оны мусорға тастай сал, Темірлан. Міне, өзі ойнап отыр Азико. Және міне. Қақпағын жауып көріп отыр. А? Темірлан, оны мусорға таста. Айзия, күшті ма екен? Ойыншық күшті ма екен? Ұнады ма саған? Өзі ойнап отыр әне. Қарауға шама жоқ бұда. Айзия десең, қарамайды ғой. Қарауға шамасы жоқ. Өзі ойнап отыр әне. Және күшті ойнап отырсыз ойыншықтарымен. Осы ұнап қалған ау деймін әйтеуір. Қақпағын ашады, жабады, ашады, жабады. Осы ұнап қапты бұған. Енді қарап қарап қояды тағы да. Осы ұнап тұр бұған. Күшті болып тұр ауа райы. Мына біз качеляда отырмыз. Мына көрсетейін ба? Азико да отыр качеляда. Жақта папа. Күшті. Тимур мына жақта велосипедін жөндеп жатыр. Ауа райы күшті болып тұр, качеляда отырмыз.